Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы негізгі және туынды зат есім. Біз сендермен өткен сабақта зат есімді өткен болатынбыз. Бүгінгі сабақта негізгі және туынды зат есімді анықтайсыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырасыңдар және жауап бересіңдер. Берілген суреттерге мұқият қараңдар. Бұл суреттерде өнердің қай түрі бейнеленген? Кестелеу өнері бейнеленген. Ендеше қазіргі оқығалы отырған мәтініміз кестелеу өнері туралы болмақ. Ананың асыл арманы атты мәтінді оқимын. Мұқият тыңдаңдар. Баяғы заманда жұпыны ғана үйде бір әйел 3 ұлымен тұрыпты. Әйел өте шебер кісі екен. Ол үнемі торқа орамалды жібекпен кестелеп күнелтіпті. Бір күні әйел өзі кестелеген орамалдарын базарға сатуға апарады. Орамалдарын сатып болған соң дүкен аралайды. Бір дүкеннен сондай әдемі сурет көреді. Суретте жеміс ағашының ішіндегі әдемі үй, айналасындағы көгал, оны қақ жарып аққан су, бақта сайраған бұлбұл бейнеленіпті. Әйел бар ақшасына әлгі әдемі суретті сатып алады. Әйел үйге келген соң суретті балаларына көрсетеді. Сурет ұлдарына да қатты ұнайды. Шеше, осындай үйде мен де тұрар ма екем, дейді. Кіші ұлы Сырбай. Егер сіз осы суретті орамалға дәл өзінде етіп кестелесеңіз, сол суреттегі өмірдің ішінде өзіңіз де тұрғандай болар едіңіз, дейді. Бұл да дұрыс екен. Осылай етіп бір көрейінші, дейді де әйел кестелеуге кіріседі. Ана 3 жыл кестелеген орамалын сыртқа алып шығып, балаларын қасына шақырады. Орамалдағы ғажайып суретке 3 ұлы да таң тамаша қалады. Не деген керемет кесте, ғажайып сурет қой. Осындайда шеберлік болады екен-ау, деп таңданыпты олар. Балалар, мәтіндегі жұлдызшамен берілген сөздердің мағынасын біліп алайық. Жұпыны, қарапайым, қарабайыр. Торқа орамал, ең қымбат жібек мата. Ал енді мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Әйел қандай өнермен айналысады? Кестелеу өнермен айналысады. Ол қандай суретті сатып алды? Әдемі үй бейнеленген суретті сатып алды. Әйелдің барлық ақшаға әдемі суретті сатып алу себебі неде деп ойлайсыңдар? Себебі ол сондай үйде тұрғысы келді. Сол үйді кестелеп орамалға түсірді. Балалар, ендеше кестелеу өнері туралы толығырақ білу үшін келесі бейнематериалға назар аударыңдар. Бағзы заманнан бері кесте тігу өнері сәндік қолданбалы өнерінің кең таралған түрі болып келеді. Алтайдағы Пазырық, Жетісудағы Бесшатыр қорғандарында табылған кестелі бұйымдардың үлгілері біздің эрамызға дейінгі 5-7 ғасырларға жатады. Қазақстан аумағындағы кесте тігу өнерінің дәстүрі 13 ғасырдан көрініс тауып келеді. Қазақ кестесінің дамуы 19 ғасырда өзінің шарықтау шегіне жетті. Қолданбалы өнер түрлерінің ішінде кесте тігу ойды көркемдік түрде білдірудегі ең қолжетімді тәсілі болған. Шығармашылық үрдістің даралығы, орындау тәсілінің салыстырмалы түрдегі оңайлылығы ой өріске айтарлықтай еркіндік берген. Қолы босаған уақытта, әсіресе қыстың ұзақ кештері орнаған кезде, әйелдер қыздармен бірге өзінің сүйікті ісіне кірісетін. Бұл шаруамен айналысқанда, олар өзінің қиялындағы сырлы әлемге сүңгіп кететін. Ойластырылған тәсілге байланысты алдын ала әртүрлі қалыңдықтағы жіп дайындалатын.
Шеберлер жүннен, мақтадан, жібектен жасалған жіптермен қоса, күміс, алтын, зерлі жіптермен де кесте тігетін. Бұлардан басқа кесте тігуде қосымша меруерт, тана, маржан, көгілдір ақық және ұсақ моншақтарда қолданылатын. Балалар, келесі берілген сөздерді өзара салыстырайық. Өнер, өнерпаз. Не өнер? Кім өнерпаз? Сый, сыйлық. Не сый, не сыйлық. Шебер, шеберлік. Кім шебер, не шеберлік. Сурет, суретші. Не сурет, кім суретші. Мұндағы өнерпаз, сыйлық, шеберлік, суретші туынды зат есім. Зат есім негізгі және туынды болып бөлінеді. Негізгі түбірден болған зат есімді негізгі зат есім дейміз. Мысалы, ана, бала, кесте, көз. Түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған зат есімді туынды зат есім дейміз. Мысалы, іскер, суретші, оқулық. Олай болса, тақырыпты толығырақ түсіну үшін келесі тапсырманы орындайық. Мұнда бізге сөздер және жұрнақтар берілген. Сөздерімізді бірге оқиық. Кітап, таза, дос, қой, орын, сыз. Ал енді жұрнақтарды оқиық. Ш, хана, лық, ғыш, тық, дық. Балалар, түбір сөздерге тиісті жұрнақтарды жалғау арқылы туынды зат есімдер жасаңдаршы. Бірінші, кітапхана. Келесі, тазалық, достық, қойшы, орындық, сызғыш. Бәрекелді балалар, сендердің де дұрыс орындағандарыңа сенемін. Балалар, келесі тапсырмада бізге мақал берілген. Бұл мақалдағы сөздердің орны ауысып кеткен. Қане, тауып көріңдерші. Өлеңшінің қолы алтын, өнерлінің сөзі алтын. Қатесін таба алдыңдар ма? Өлеңшінің сөзі алтын, өнерлінің қолы алтын. Бәрекелді. Ал енді мақалдан туынды зат есімдерді табыңдаршы. Туынды зат есім түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалады. Мұндағы туынды зат есім өлеңші. Өлеңшіні сөз құрамына талдайықшы. Түбірі өлең, ші жұрнақ. Келесі өнерлі. Өнерлі сөзінің түбірі өнер, лі жұрнақ. Балалар, бізге іскерлер атты өлең берілген. Бұл өлеңді бірге оқиықшы. Дәрігер бала емдейді, жолшы жолды жөндейді. Ұстаз сабақ береді, бағбан жеміс егеді. Ұста темір соғады, балташы ағаш жонады. Диқан тыңды тіледі, ісмер кесте тігеді. Кенші жерді қазады, ақын өлең жазады. Ал енді бұл өлеңнен туынды зат есімдерді табыңдаршы. Дәрігер, жолшы, балташы, ісмер, кенші. Бұл сөздерді сөз құрамына талдайық. Дәрігер, түбірі дәрі, гер жұрнақ. Жолшы, түбірі жол, шы жұрнақ. Балташы, түбірі балта, шы жұрнақ. Ісмер, түбірі іс, мер жұрнақ. Кенші, түбірі кен, ші жұрнақ. Бәрекелді балалар, енді сендер де сөз құрамына дұрыс талдай алады деп ойлаймын. Балалар, бүгінгі сабақта нені үйрендіңдер? Негізгі және туынды зат есімді анықтадыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырдыңдар және жауап бердіңдер. Жарайсыңдар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.